Бүгінгі тақырып ас қорыту жүйесі. Сәлем достар, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Ас қорыту дегеніміз тамақтың құрамындағы күрделі қоректік заттардың ас қорыту жүйелерінде механикалық, химиялық, биологиялық жолмен өңделіп қарапайым түрге айналып сіңірілуі. Ас қорыту жүйесі екі бөліктен тұрады: ас қорыту жолы мен ас қорыту бездері. Ас қорыту жолына ауыз, тіс, тіл, жұтқыншақ, өңеш, жұмсақ таңдай, қатты таңдай, асқазан, тік ішек, жіңішке ішек, тоқ ішектер жатады. Ал ас қорыту бездеріне сілекей бездері және де ішек қабырғасындағы бездер мен ұйқы безі жатады. Енді бірінші ас қорыту жолындағы ауызға тоқталсақ, ауыз екі бөліктен тұрады: кіреберіс бөлігі мен меншікті бөлігі. Кіреберісіне ерініміз, тісіміз, тіліміз және де тіс арасында қызыл иек ұрттары жатады. Ал меншіктіге ауыз, тіс пен жұтқыншақ арасы, тіл, бұлшық еті, мүше ішінде бүршіктер болады, соларда жатады. Бұлар аксондардың ұштары дәм сезеді. Тілдің 4 түрлі аксондары бар: жіп, жапырақ, конус, саңырауқұлақтар. Және де тілдің 3 бөлігі бар: ұшы, денесі, түбірі. Тілде мынандай 5 түрлі бұлшық еттер болады: иек, тіл, без тіл еті, тілдің ұзын еті, тілдің көлденең еті мен тілдің. Келесі бізде тіс. Адамда 32 немесе 28 тіс болады. Оның 8-і күрек, 4-еуі сойдақ, 8 кіші езу тіс, 12-еуі үлкен азу тістер болады. Тістің ішкі қуысы болады, яғни ойығы. Ол жерде қан тамырлары мен жүйке тамырлары өтеді. Тістің 4 түрлі қабаты бар: эмаль, дентин, пульпа, цемент. Жұтқыншақ қорғаныс қызметін атқарады. Ол 3 жаққа ашылады: көмейге, өңеш және ауыз қуысына. Жұтқыншақ доға ортасында бадамша безі болады. Оның ұзындығы 12-15 см, 6-7 мойын омыртқа тұсында орналасқан. Жұтқыншаққа 7 түрлі тесік ашылады. Біріншісі ауыз, 4-еуі хауана және 2 есту эстахиев бөлігіне ашылады. Келесі өңеш. Өңештің ұзындығы 30-35 см, 3 жерде тарылады. Жұтқыншақтан өңешке өткен кезде кеңірдектен бифуркация тұсында және үшіншісі көк еттен өткен кезде қабырғасы 3 қабатты шышты бұлшық еті дәнекер ұлпада тұрады. Енді асқазан. Асқазан 2 ерім үлкен және кіші 3 бөлігі бар: түбі, денесі бар және де кардиал бөлігі мен пилорик денесі болады. Жалпы асқазанда көптеген ферменттер бар. Ол муцин, пепсин, амилаза, мальтаза, ликаза. Муцин клей тәрізді тағамды жұмырлауға қатынасады. Пепсин болса ақуызды ыдыратады. Амилаза мальтазаны ыдыратса, мальтаза көмірсуды ыдыратады. Ал ликаза майды ыдыратады. Асқазан 38-39 градуста асты қорытуға кіріседі. Бауыр салмағы 1-202 кг. Оң қабырғаның астында 2 бөліктен тұрады, яғни оң және сол. Арасынан шыққан орақ жалғана бауырды көк етке тігеді. Бауырды 3 жалғама ұстап тұрады. Бауыр бірінші асқазан бауыр, 2 көк ет бауыр, үшіншісі бауыр тоқ ішекке жалғанып тұрады. Ол өт бөледі және зат алмасу процесіне қатынасады. Тоқ ішек ұзындығы 1,5-2 метрдей болады. Ас қорыту жолының ең соңғы бөлігі, яғни жіңішке ішектің аяғы болып табылады. Оның ұзынына бойына қатпарлары бар. Жалпы тоқ ішекті біз соқыр ішек, жоғары көтеруші, көлденең төмен бағытталған қима тәрізді тоқ ішектер болып бөле аламыз. Соларға тоқталатын болсақ, бірінші соқыр ішек. Ол тоқ ішектен кейін басталып, оң жақтағы мықын тұсында, мықын шұңқырында ұзындығы 6 см болып, оның артқы ішкі бетінен құртқа ұқсаған аппендикс өсіндісі шығып тұрады. Ұзындығы аппендикстің 2-13 см арасында болады. Құртқа ұқсас өсіндінің шырышты қабатының астында қорғаныс қызметін атқаратын лимфа безі орналасқан. Соқыр ішек оң жақта ғана болады. Тоқ ішектің жоғары көтерушісі бөлігі бұл бауырдың төменгі шетіне дейін көтеріп, осы жерде бітеді. Келесі көлденең тоқ ішек өзінің шарбысы бар. Шажырқай мен жан-жақты қоршалған. Іш қуысында көлденеңінен орналасқан. Сол жақта көк бауырдың төменгі шетінде келгенде иіліп төменге қарай бағытталған бөлігі. Төменгі ішек төмен қарай мықын қырының тұсында келгенде тоқ ішектің қимасына өтеді. Ал қима тәріздес 5-ші түрі сигма деп те атайды. Үшінші сегіз көз омыртқасының тұсында сол жақтағы мықын шұңқырынан асылып тұрады. Қима тәріздес
тоқішектің соңғы жалғамасы болып табылады. Келесі ішперде. Ішперде дегеніміз екі жапырағы бар, париеталь және де висцераль. Париеталь ол біздің асқазанымызды, осы жалпы іш қуысымызды астарлап тұрады, ал висцераль әрбірін жапырақ тәріздес, әрбірін жеке-жеке қаптап тұрады. Бездерге тоқталатын болсақ, сілекей бездері мен ұйқы безі. Сілекей бездері өзі сілекей бөледі, тәулігіне 2,5 литрдей тағамды жұмыртқалауға қатысады, ал ұйқы безі өздеріңіз білетіндей инсулин гормонын бөлуге қатынасады. Егер инсулин дұрыс жағдайда бөлінбейтін болса, жетіспесе, қант диабеті ауруы пайда болуы мүмкін, және де ұйқы безі ас қорытуға тікелей қатысатын бөлік болып табылады. Осымен достар, бізде ас қорыту жүйесі аяқталды. Арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.